Сәлеметсіздер ме, менің сүйікті көрермендерім, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге мерекелік және күнделікті дастарханға арналған ыстық тағамның рецептімен бөлісетін боламын. Бұл тағамның дайындалуы жеңіл әрі өте дәмді болып шығады. Ең алдымен духовканың үлкен табасын жақсылап сұйық маймен майлап алатын боламыз. Одан кейін жұқалап туралған картоптарымызды дәл осылай тізіп шығамыз, бір қабат қылып, және арасында ашық жерлеріне жұқалатып, кішірек етіп турап қойып шықсаңыздар болады. Одан кейін үстіне кез келген майонезді жағамыз. Достар, сіздер маған әлі тіркелмеген көрермен болсаңыздар, міндетті түрде маған тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыздар, және де арнама өтіп, өзіңізге қажет рецепт табуыңыз мүмкін. Ендігі кезекте тартылған еттің үстінен дәл осылай сақтап туралған, не болмаса блендермен езілген пиязды саламыз. Оның үстінен дәміне қаратай тұз, бұрыш саламыз. Мен ет тұздалғандықтан тұз қоспадым. Осы заттың барлығын жақсылап араластырып, картоптың үстінен бір келекке етіп салып шығатын боламыз. Етті салған кезде міндетті түрде үстінен басып тығыздап отыру қажет. Достар, менің арнамнан тағы қандай рецепт түрлерін көргілеріңіз келеді, ұсыныстарыңыз болса, немесе қалауларыңыз болса, комментарий бөліміне жазып кетсеңіздер болады, міндетті түрде оқимын. Енді еттің үстінен тағы бір слой майонез жағатын боламыз. Майонез осылай пакетикпен жағып алып, артынан кисточкамен жағып шықсаңыздар өте ыңғайлы. Бұл тағамда барлығы слой-слой болып салынады. Ендігі кезекте жұқалап туралған картоптан тағы да бір қабат етіп салып шығатын боламыз. Басты ескеретін жайт, картоптарыңыз бір келкі жұқалықта болуы қажет. Яғни тым қалың болып кетсе, картоптарыңыздың піспей қалуы мүмкіндігі үлкен. Дәл осы жерде бетіне тағы да бір слой майонез жағатын боламыз. Оның үстіне қызанақты жұқалап турап салып, оның да үстіне майонез жағып, жарты сағат 45 минутқа духовкада пісіретін боламыз. Әбден пісіп шыққан тамағымыздың бетіне қалыңдап сыр сеуіп, тағы да духовкаға 5 минутқа қоятын боламыз. Сонымен біздің кешкі ас дайын. Өздеріңіз көріп тұрғандай формасын жақсы ұстайды, әрі өте дәмді болып шығады. Барлықтарыңызға ас болсын, көргендеріңізге үлкен рахмет.